Осы аптада Ақордаға президент бай бағландарды жинады. Жинатта қарапайым формуланы ұсынды. Мемлекет бизнесті қолдайды, қорғайды, ал кәсіпкерлер өз кезегінде ашық әрі адал жұмыс істейді, яғни салық төлейді, жұмыс орындарын ашады. Бірлесіп жұмыс істеуден барлық тараптың ұтатынын тағы бір мәрте еске салды. Саяси сарапшылар жылдар бойы қарабасының қамын ойлап, заңсыз активтерді емдегендерге бұл жолы соңғы ескерту жасалды деп топшылайды. Себебі ел экономикасына пайдасы жоқ кез келген үлкен ақшаның шығу тегі туралы мәмілеге келу мүмкіндігі азая береді, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Басқосуда шағын және орта бизнестің де басты проблемалары жіпке тізілді. Айта берсе, жетіп артылады. Әсіресе орта кәсіп оңбай тұр. Соңғы 7 жылдағы өсім 0,5% ғана. Елдегі компаниялардың басым бөлігі ашылған жылақ күйреп жабылады. Тек 4-тен 1 ғана аяққа тұрып, жұмысын жалғастырып кетеді екен. Үкімет болса бизнесті қолдап, қорғап жатырмыз дейді, бірақ іс жүзінде әзірленген заң, түсініксіз тәртіп қам бітпейтін шағым тексеріс. Ақордада өткен ашық әңгімені Бекзат Аманов тапсырлеп берсін. Біздің билікпен бизнес бетпе-бет жиі кездесетін болған. Сондықтан бұл жиынды ендігі дәстүрлі деуге болады. Қазақы бизнестің қалпы мен қарқынына президенттің көңілі толмайды. Бізге сапалы серпіліс қажет дегені де сондықтан. Оның үстіне ел экономикасын кемінде 6-7%-ке жеткізу міндет тұр. Президенттен мынадай ұсыныс. О заключении нового общественного договора государства с бизнесом. Мемлекетпен бизнесті жаңа қоғамдық шарт жасауға шақырам. Бұл шарттың мәнін былай сипаттауға болады. Мемлекет бизнестің даму үшін барынша қолайлы жағдай жасайды. Өз кезегінде кәсіпкерлер өздеріне жүктелген міндетті, атап айтқанда, салық төлеу, экономикаға инвестиция құю, жұмыс орындарын ашу секілді міндеттерді адал орындайды. Инвестирование в экономику. Мемлекет пен бизнес арасында сенім кризисі бар, яғни бір-біріне сенбейді. Мемлекеттік аппарат әрбір кәсіпкерден кілтипан іздеуді тыю керек, деді президент. Керісінше мемлекет оларға көмектесуге міндетті. Что касается предпринимателей, то они не должны выступать в роли жалобщиков, просителей. Кәсіпкерлер шағымданушы немесе қолдауға мұқтаж рөлінде көрінбей, мемлекеттік аппараттың тең құқылы серіктесіне айналуға тиіс. Кәсіпкерлердің соттарға, құқық қорғау және салық органдарына, жергілікті билікке қатысты шағымдары азаймай тұр. Біздің бизнестің базынасы көп, сосын көп кикілжіңнің соңы сот. Сол сот шешімнің 60%-тен астамы азаматтар мен бизнестің пайдасына шешіліп те жатыр. Бұрын бұл көрсеткіш 15%-тен кем болатын. Мы должны пойти в суд и быть уверены, что суд защитит нас. Біз сотқа барып, ол бізді қорғайтынына сенімді болуымыз керек. Шын мәнінде қазіргі сот шешімдері де заңды, бірақ әділ емес. Президент құзырлы органдарға бизнеске негізсіз тиіспеу керегін айтты. Кәсіпке қысым, мемлекетке қарсы қылмыс. Вот этот компромисс. Тағы бір мәселе салық саясаты. Экономист Қайырбек Арыстанбековтің айтуынша, қазіргі салық кодексі үкіметтің ығына жығылып жазылған. Бұдан бизнес жапа шегіп жатыр. Салық кодексінде мемлекет пен кәсіпкерлердің статусы, мәртебесі тең емес та. Бізде мемлекетке, үкіметке басымдық береді. Мемлекет органға басымдық береді. Ал батыс елдеріне қарасақ, салық кодексінде олардың мәртебесі бірдей де. Салық кодексінде солай жазылған дейді. Яғни кімнің жағына шешу керек? Мемлекеттің. Көрдіңіз ба? Сосын да болар, біздің бизнес салыққа салғырт қарайды. Табысын азайтып көрсетіп жалтарады. Елдегі салықтың 80%-ын 260-қа жуық компания ғана төлеп отыр. Бизнес субъектілерінің 70%-ке жуығы жеңілдетілген декларацияда 5 миллионнан аз табыс көрсетіп, тапқан қаржысының 6%-ын ғана төлейді. Жиында президент бизнесті адал болуға шақырды. Мемлекет бизнестің бәріне жалпақ шешелік танытып, қорғауына алмайды. Адал әрі елдің дамуына қаржы құюға әзір, пайдамды тегізем дегенге ғана қамқорлық танытады. Ал активтерді қайтару жөніндегі секілді қатаң құжаттардан шетелдік және отандық инвесторлар именбеуі керек. Если весь приобретенный ранее капитал работает. Егер сіз ие болған капитал тек меншік иесіне ғана емес, сондай-ақ ұлттық экономиканың игілігіне және Қазақстанның өркендеуіне қызмет етсе, онда бұл ақшаның қайдан келгені жөніндегі сұрақты күн тәртібінен алып тастауға жақсы себеп. Алайда мұндай мәмілеге келу мүмкіндігі барған сайын азайып келеді. Оны да түсіну керек. Ендігі екпін өңдеу саласына беріледі, бірақ қазір өнім шығарамын деген кәсіпкерге кедергі көп. Осының әсерінен кәсіпорындардың ғұмыры ұзаққа бармайды.
У нас только четверть компаний остается на рынке на второй год. Еліміздегі компаниялардың төрттен бірі ғана ашылғаннан кейін екінші жылы нарықта қалады. Салыстырар болсақ, бұл көрсеткіш басқа елдерде 70-80%-ға тең. Көп жағдайда бұл Қазақстандағы бизнес ахуалдың әлі де жетілмегенін көрсетеді. Бірақ мұның басқа да аспектілері бар. Мәселен, қазіргі жағдайда көптеген ел ішкі нарықты қорғау және қолдау шараларын белсенді қолданып жатыр. Осы озық тәжірибені батыл әрі кеңінен меңгеруіміз керек. Мен мұны үкіметке айтып отырмын. Үкіметке айтатын нәрсе көп. Соның бірі шағын бизнесті орта буынға көшуге ынталандыру. Соңғы 7 жылда орта кәсіпкерлік тек 0,5%-ке өсіп, 6,2%-ға енді жеткен. Ал бұл көрсеткіш кейбір елдерде 26%-ға тең. Орта бизнесті дамыту үшін мемлекеттік компанияларды біртіндеп нарықтан шығарған дұрыс. Сала мамандарының пікірі осы. Мына батыс елдерінде Yellow Page Rules деген бағдарлама қабылдайды екен. Оның мәнісі мынаған келіп саяды. Қай жерде шағын орта бизнес жұмыс істей алады, қызмет ете алады. Сол жерде мемлекеттік компания кету керек екен де, босату керек екен. Өкінішке орай бізде мына квазимемлекеттік сектор аулау алғанда алаңдарды, соны жол бермей жатыр. Президент айтқан тағы бір мәселе отандық өндірушілерді мұнай-газ саласына тарту. Себебі теңіз, қашаған, қарашығанақ секілді кен орындарын жобалаудың жемісін өзіміз емес өзгелер көріп жатыр. Ірі жобалардағы тауарлардың жергілікті үлесі 5%-ға да жетпейді. Бекзат Аманов, Асыл Әбдіқадырова, 7 күн.